Францияның түрлі қаласында Париждегі теракт құрбандарын еске алуға арналған маршқа 3 миллионнан астам адам қатысты. Ел астанасының өзінде 1,5 миллионға жуық халық жиналған. Шараға қаза тапқандардың тума туыстарымен бірге 40-тан астам мемлекеттің басшылары, саяси тұлғалары қатысты. Қала қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін 2000-нан астам полиция қызметкері тартылған. Парижде өткен аптада бірінен кейін бірі болған 3 бірдей шабуылдан 17 адам қаза тапты. Қанды қол қылмыскерлер сатиралық Шарли Эбдо журналы редакциясында оқ атып, кейін полиция қызметкерін өлтіріп, ал келесі күні супермаркетте бірнеше адамды кепілге алған. Арнайы операция барысында шабуыл жасаған қылмыскерлердің көзі жойылды. Лаңкестік әрекет құрбандарын еске алу шарасы Германия, Бельгия, Палестина, Израиль, Аргентина және тағы да басқа елдерде өтті.